Өзінше қыз. Екінші часть. Ал, достар, сіздер маған тіркеліп, лайк басып, комментарийға өз пікірлеріңізді жазып кетіңіздер. Мен міндетті түрде сіздердің комментарияларыңызды оқитын боламын. Жүр, подруга, кеттік. Міне, сіздердің орындарыңызға келе жатырмыз. Міне, бұл сіздердің орындарыңыз. Мә, мына жер әдемі ғой. Қанша бағасы? 50 000 теңгеден. Мақұл, жарайды, рахмет. Күшті орын екен. Аха, және де бұл ресторанның орны да өте қымбат және де тағамдар да өте қымбат және сапалы тағамдар бар. Аха, рахмет. Саламатсыздар ма? Саламатсыз ба? Міне, сіздердің менюларыңыз. Алып отырыңыздар. Қандай зат аласыздар, маған айта салыңыздар, жарай ма? Аха, міне, қазір жазайын. Сіздердің тағамдарыңыз қандай? Қандай заказ бересіздер? Маған десерт. Маған да десерт бере салыңыз. Және де маған клубничный не сок, маған ананасовый сок бере салыңыз. Және де маған, тоқтаңыз, маған клубничный балмұздақ, ал маған шоколадный балмұздақ бере салыңыз. Окей, міне, қазір әкеле жатырмын олардың тамақтарын. Міне, сіздердің заказдарыңыз. Міне, соктарыңыз. Мынау сіздердің нелеріңіз, короче, нандарыңыз. Міне, балмұздақ и екі десерт сіздерге алып келдім. Болды, все, рахмет, рахмет. Мә, подруга, рахмет саған. Аха, оқасы жоқ. Сен болмаса, не істер едім? Иә, сол жеп алайық бірге, күшті болды ғой. Мына қыздың несін не істеп алу керек маған? Ақшасын барлығын тартып алып отыру керек маған. Осы өзінше бай болып, маған не істейді ғой. Ақшасын барлығын тартып алу керек. Сол қазір заттарын жеп жеп алайыншы. Болды, подруга, кеттік үйге. Иә, рахмет барлықтарыңызға. Енді ақшасын төлейік. Болдыңыздар ма? Иә, болдық. Жүріңіздер онда. Қанша болды ақшасы? Сіздердің орындарыңыз 50 000, ал тағамдарыңыз 50 000, сонымен қосқанда 100 000 теңге. Аха, жарайды, бере салыңыз. Әкеліңіз. Осы не ғой? Иә, болды, рахмет, төледім. Мә, мына қыздың ақшасы көп қой. Ақшасын барлығын тартып алу керек. Тартып алсам, бір күн тартып аламын ақшасын да. Болды, подруга, келдік үйге. Мә, үйің әдемі ғой. Жүр, үйге кіреміз. Жоқ, жоқ, мен үйден қайта берейін. Жоқ, кір, кір. Жарайды. Мә, үйлерің әдемі ғой. Рахмет. Жүр, мен комнатама барайық та, мына подаркаларды, заттарды ашайық. Жарайды. Мә, сендерде лифт бар ма? Иә, мен баспалдақ деп ойласам. Мә, үйлерің әдемі. Мынау сенің сестренканың бөлмесі ма? А, иә. Әпке, сен келдің ба? Иә, келдім. Мынау кім? Саған қатысы жоқ. Қалай қатысы жоқ? Анашым сізге бөтен адамдарды кіргізбе деді ғой. Ей, қойшы, болды, кіре берсінші, подругам ғой. Мейлі, қаш. Мә, сестренканы жаман айтады екенсің. Иә, ол тыңдамайды мені әйтпесе. Міне, ашайық. Кел, ашайық. Мә, бүгін шаршап кеттім ғой. Мыналар не істеп жатыр? Барып көрейінші, не алған сонша. Мә, қаншама зат алған мынау деген. Мә, бұл деген заттар ал десе, ала береді ғой. Қыдырам деп кетіп еді. Мынау маған телефон сыйлап жатыр ма? Әпке, рахмет. О, күшті ғой сендерде. Иә, мен әпкем алтын. Мә, мейлі, мен қайтайын. Аха, жақсы, давай. Мә, әпке, рахмет. Мынау саған, сестренка. Ал мына сары гүлді мен анашыма берейін. Иә, жүр, кеттік, барамыз. Анашым, әкешім, мен келдім. Мынау сіздерге, сізге, то есть, анашым, сізге. Мә, мынаны қараңыз, әпке, маған әпкем, анашым, маған әпкем не берді? Телефон и гүл берді. Мә, күшті ғой. Аха, рахмет, қызым. Аха, мен кеттім. Мен де қойып келейін неге, спальныйге. Аха. Қой, мен бүгін шаршап кеттім ғой. Мына менде барлығы бар ғой. Мынау ноутбукта, ноутбук, телефон, планшет. Мә, барлығы бар. Мейлі, мен ұйықтаймын. Мә, күшті болып қапты ғой бөлмеңде. Қайырлы түн, қызым. Қайырлы түн. Енді ана қызымызға барып келейік. Қызым, тұр, ұйықтап жатсың ба? Иә, анашым, ұйықтап жатырмын. Ертең сіздерге жұмыс па? Иә, ертең бізге жұмыс. Ертең біз 7-де тұрып кетеміз. Аха, рахмет, қызым. Аха, мені де оята салыңыздар. Жарайды. Жүр. Онда. Кеттік, ұйықтасын. Осылайша олардың нелері бітеді. Және де олардың екінші часть осылай бітеді, яғни үшінші часть бұдан да қызық болады деген ойдамын. Барлығына пока. Ал достар, менің видеома лайк басып, комментарий жазыңыздар және тіркеліп кетіңіздер. Мені көптеген адамдар подписаться кнопкасын баспай көреді екен. Ал басыңыздар. Пока-пока.